12 жасқа толған жасөспірімдерге көрсетуге рұқсат берілген фильм. Нұртас Мәуленұлы Ахметов 1967 жылы Қазақ СССР Семей облысында туған. Орта мектепте алтын медальмен бітірген. Студент кезінде бастапқы комсомол ұйымының хатшысы болған. 89 жылы Семей педагогикалық институтын үздік бітіріп, сол жылдың күзінде ішкі әскерлер қатарына мерзімді қызметке шақырылған. Ахметов сіздің жерлесіңіз болып шықты. Жершілдікке салынуға болмайды. Отан ортақ. Түсінікті ме, жолдас капитан? Түсінікті. Ғафу етіңіз, жолдас полковник. Айтпақшы, бүгін қалын білдіңдер ме? Я білдік. Осы міне жаңа ғана госпитальдан келіп отырмын. Қалғалай екен? Шүкір, тәуір болып қапты. Енді алаңдамаңыз. Оқ деген қайдан жеңіл болсын. Тірі қалғанына тәуба дейік. Негізі қарақшылар қарауылға мен алған. Егер Ахметов болмағанда бүгін жетімді беріп жатар едіңіздер. Ол өз кеудесімен қалқалап қалды ғой. Нағыз жаушылық азамат. Қырағылығы да басым, жолдас полковник. Міне соның әрекетінің арқасында ол қарақшылардың көлікте ұрланған заттар әкеле жатқандығы бірден мәлім болды. Айтпақшы, соны қалай таптыңдар? Көріпкелдіктің арқасы десек те болады. Көріпкелдіктің бұнда қандай қатысы бар? Ол жігіт атақты ғалымдардың жалған айту туралы ғылыми тәжірибелік еңбектерімен келген. Сондықтан да көлік жүргізушінің бір нәрсені жасырып, жалған сөйлеп тұрған бірден сезді. Ақшаңгер. Жоғарғы атаққа лайықты азамат. Дәл солай, жолдас полковник. Мен де сондай ойдамын. Олай болса, жолдас капитан, бұйрық дайындаңыз. Мен қол қойып берейін. Көп болады. Кетуге рұқсат па? Рұқсат, Ыдырыс.
Сәлем бердік. Бауырым. Жолдас, сені де көретінім бар екен ғой. Қалай жағдай? Дәрігерлер өлмейсің дейді. Әрі өлмей қойызым. Сөйтеріңді өзімді білген. Дәрігерлер сені сөзіңді жігіт деп мақтап жатыр. Ағылшын тілін әлі тастамағансың ба? Бос уақытта не істеймін енді? Бала кезімдегі арманым шет тілдерді меңгеру. Оқығаннан жалықпайсың ба? Осының бәрі миыңа қалай сияды? Білгенге маржан, білмеске арзан дейді. Ендеше маржан теріп жүрген жігітке маланың артықтығы болмас. Бұл не? Саған мал тиіс. Мә, ұста. Сомерсет Майен театр? Дәл солай. Басын аяғына дейін ағылшынша жазылған. Құмарың қанған шоқыш. Бұны қайдан алып жүрсің? Өткенде қалаға бір күнге босатқан. Сонда кітап дүкеніне кіріп шыққам. Сен кітап дүкеніне? Иә. Қашаннан бері? Сөредегі қалың кітаптың ішінде осыған көзім түсті. Кітап таңдау қыз таңдағандай қиын емес қой. Сыйға сый сыраға бал демекші. Саған не сыйласам екен енді? Ең бастысы сенің сауығып кеткен. Бәріміздің тілегіміз сол. Батыр бүкіл елге керек. Қош, қайдағы батыр? Батыр емеген дегіміз. Қаладағы атышулы баугеспе ұрылар қолға түсті. Капитанды кезеген оқтан кеудемді тосып құтқарып алдым. Капитанды қорғаған, отанды қорғаған. Бұл ерлік емес, жауынгер міндет. Болды, қойдым. Бірақ әскери бөлімде сенің ерлігің жайлы әңгіме кезіп жүр. Айтпақшы, командир сені медальға сұнғал жатыр дейсің. Тез сауығып кет. Әскери мерзімді аяқталып қалды. Ауылға артша шауып қайтуым керек. Елге қайтқанша жарақатымнан да жазылармын, бірақ осы жарақатқа бола мерзімнен ерте қайтарып жүреме деп қорқам. Солай болса ше. Медальді тағасында түрде отырасың. Санансаң. Батырға лайықты қалыңды іздейміз. Жолдас, шынын айтсам, медалінің да, атағының да керек жоқ. Отан алдында борышымды өтедім. Енді әскери мерзім толық өтесем деп тұр. Бар мақсатым осы. Міне, мен сен осы табандылығың үшін сыйлайым. Жарайды. Сапқа тезірек қосыл. Жігіттерге сәлем ет. Міндетті түрде. Кеп тұрам ғой. Сау бол. Театр. Көрейік театрды. Керемет екен. Бұл үшін оққа бастыға болады әрине. Оқ күшті екен деп кім көрінгенге медаль ұстата бермейді. Жігіттер! Жарлық шықты. Елге қайтатын болдық. Балам, қайда барасың? Нұржанның шеберханасына барамын ба? Үй тапсырмасын түгел орындадың ба? Ой апа, оны сосын орындасам да болады ғой. Жақында Нұртас әскерден қайтады. Соған дейін жаңа орындық жасап үлгеруім керек. Ой, орындық қайда қашады дейсің? Нұртас ағаң келсе отыратын орын таппайды деймісің? Бар, сабағың бар. Апа, өзіңіз айтпақшы, сабақта қайда қашады? Балам, ең алдымен жақсы білім алуды ойлау керек. Мектепте жақсы оқысаң ғана институтқа түсесің.
институт бітіргесін, мен сияқты, Нұртас сияқты мұғалім боласың. Ой, апа, мен мұғалім болғым келмейді. Мен ағаш шебер болам. Ағаш шебер болу үшін де білім керек. Ал ағаш жонудың өзі жатқан есеп емес пе? Сен ғана Нұржан ағаң мектепті 5-ке бітірген. Жарайды, апа. Онда мен де барып сабағымды қарай. Міне менің ақылды балам. Онда мен кеттім. Бара ғой. Амансыз ба, апа? Балам-ау, Нұртас келдің де. Күнім-ау, 2 жылда өтіп кетті. Біз сені сондай күттік, сондай сағындық. Мен де сағындым, апа, қатты. Қалдарыңыз қалай? Балам-ау, неғып хабар бермедің? Біз сені вокзалдан күтіп алатын едік қой. Сені бүгін келеді деп ешкім ойламапты. Жарайды, үлгермей қалдым. Әкендер қайда көрмейді ғой. Алмас, Мадина, Дидар, Аня. Айдамда. Ағам немен шораптасың түгі? Балам-ау, сен де көріп күн бір екен ава. Ай балалар, Нұртас келді, Нұртас. Қалай? Әскери қызмет, қалай өтті? Әскери қызмет. Баяндай бер. Есім баяндаймын, тамаша, күшті болды. Өздеріңіз қалайсыздар? Ой, жандарым сол. Нұртас, сәлем. Алға қадам бас. 1, 2, солға. Жолдас Ахметов. Сержант Ахметов. Жанұяға қош келдіңіз. Бас киім қайда? Жауынгер. Амансыз ба аға? Аман есенмін, өзің қалай? Жақсы. Айтпақшы, сіз келгенше жаңа орындық дайындап қоям ба деп едім. Үлгермей қалдым. Ол ағаш шебері Нұржанға шәкірт болып жүр. Сол мамандықты қалайым дейді. Жақсы мамандық. Қарындасым әлі мектепте математикадан ең ізгі шығар. Иә, әрине. Менде мақтау қағазым да бар. Көрсетейін ба? Көрсетеді. Ау, бұл не тұрыс? Дастархан болып отырмаймыз ба? Яшыңыз қайда? Әлі оянбаған ба? Әне, тұр бауырым. Маған сәлем бергің келмей ма? Неге оятпағансыздар оны? Оятып келейін қазір мен. Нұртас, тоқташ. Оятқанып тұрған несі бар? Ағасы әскерден келгенде жатам мен. Қазір. Жауынгер, тұр кәне. Мұнда отыр екенсің ғой. Неғып телмір өтсің? Ағаң әскерден келді ғой. Амансың ба аға? Тіпті қолымды да алмайсың ба? Жоқ әлде қуанбайсың ба мен келгенімді? Егерде мен көретін болсам, сені көргеніме қуаныр едім. Мұның қалай? Бауырым. Солай аға. Бауырым ол. Қалай болғаны? Мен жақсы келдіге барайын.
нотаны қағазға түсіріп бер деді. Бара қойғыз. Сосын Аняға да көз қырыңды саларсың. Жақсы апа. Жақсы келді. Әлі ән жазып жүрмін. Айналасын түнек басқанда музыка оның жалғыз шырағы болып қалды. Өз бөлмесінде отырып күні бойы домбыратады. Тек қана Ақмарал келмесе шығады. Екеуі қол ұстасып ұзақ қыдырады. Екеуі бір-біріне серік болып жүр. Жақсыгелдінің көзі көрмей қалғанда достары безіп кетті. Қасында Ақмарал ғана қалды. Бұл туралы маған неге айтпадыңыздар? Әкең тауып алған күннен бастап бәріміз Жақсыгелдіні туған баламыздай жақсы көріп кеттік, өзің білесің оны. Ал ауруын айтпағанымыз әскердегі сені алаңдатпайық дедік. Апа, Жақсыгелді менің інім. Сондықтан айтуларыңыз керек еді. Балам ау, біз сенің көңілің бұзылмасын дедік. Әскери қызмет оңай емес. Ал енді естігенде оған қалай көмектесер едің? Дәрігерлер не дейді? Ауруханаға апардыңыздар ма? Ешқандай көмек көрсетуге болмай ма? Бір емес бірнеше рет апардық. Олар қолынан келген көмегін жасады. Бәрі Семей полигонындағы атасына нәлет. Атам сынағының кесірі. Қарық сатқан полигон. Қаншама жазықсыз жандар жұтып жатыр. Жақсыгелдінің жарық дүниені тағы бір көруіне аз да болса мүмкіндік бар дейді бізге. Ота жасауға болады, бірақ оны шетелде өте қымбатқа жасайды екен. Енді қол қосып қарап отырамыз ба? Ақша тауып емдетпейміз бе? Балам, білейім ондай шынымыз. Біз оғында талпынып көрдік. Ана, бірақ дәрігердің айтқан ақшасын бүкіл ғұмырымда жинай алмаймыз ау. Нұртас аға, сіз үшін насретті салдым. Бұл біздің отбасымыз. Міне, анамыз Айзада оқушылардың дәптерін тексеріп отыр. Әкеміз Мәулен, міне, тракторын жөндеп жатыр. Әскері киім киген сенсің. Ал мынау Дидар. Сосын Мадина. Ең соңғысы менмін. Жақсыгелдіге қара көзілдірік тақтым. Таяқ ұстаттым. Ол тек солай жүреді. Бәрі ұқсап тұрма? Аумайды қарындас, аумайды. Жарайсың. Онда мен кеттім. Енді үйімізді саламын. Бара ғой. Бір амал табу керек. Қайтсем де бауырымның жанарын қайтарам. Біраз көмегіңіз дейді аға, жақсы, рахмет сізге. Жолың болсын, ал сау бол. Мен өз шеберханам еттім. Керек болдың соны табасың. Табалым тұр.
О, амансыз бәке. Көмек керек Қалай балам? Амансың ба? Жақсы. Рахмет балам. Күндегі бұрап жүрген темірім ғой. Балық аулау секілді дейсіз ғой. Дәл түстің төбесінде. Айтпақ сенің қармағың ғана сол қалпында тұр. Өзің жаққа бір барып келсеңші. Рас барып қайту керек еді. Балықты да сағынып кеттік. Сен тек қана жалын құржын қазып едің ғой. Айтпаңыз. О, Нұртас. Тура түскі астың үстінен түстің. Ой, рахмет. Қарным ашып тұр. Ай, Мадина сені қалаға кетті деп еді? Иә, кешегі әңгімеден кейін түні бойы ойланып, таңертең ерте қалаға бардым. Сонда ауруханаға бардың ба? Жоқ, дәрігерлерге барғам жоқ. Өзімнің көмегім тисін деп, Невада семей қозғалысына мүше болып еді. Ой, ботам, сол бәріміз үшін боздап жүрген күнім менің. Ал балам, қадамың құтты болсын. Бұл үшін азаматтық. Мен сендей ұл тәрбиелегеніме мақтанамын. Рахмет әке. Рахмет. Ай, бұл не тұрыс? Тамақ дайын, қолдарын жуынды. Қазір. Сондай қызықтар әскерде. Дұрыс болды балам, дұрыс. Апамыздың да тамағын сағындық. Рахмет апа. Нұртас, балам, осы сен көршілерге сәлем бердің ба? Әлі көрмедім. Олар сенің нағыз жігіт болғаныңды көргісі келеді. Әскердегі әңгімеңді естісек дейді. Шынымен көршілермен кездесіп сөйлесу керек еді. Онда бұлай істейік. Нұртастың келі құрметіне бір қойды сойып, кешке бәрін шығарып қонақ қылайық. Әне. Деді, сен тамағыңды тез жеп ал да, көршілерді аралап шықшы. Кешке біздің үйге қонаққа келсін. Апа, мен шеберханаға барайын деп. Оғанда барып үлгіресін. Балам, көп уақыт кетпейді ғой оған. Зоред апа, барсам барып қойдым. Мынау не? Аня, тағы да қолың жұмапсың ғой. Апа, мен жудым ғой. Міне? Мынау қолыңның бәрі бояу ғой, айналайын-ау. Бар, тез, сабындап жу. Тез, тамағың суып қалмасын. Апа, жақсы келді, аш емеспін дейді. Сонда да тамағын тастап кетпедің бе? Есігін жауып алған, ашпайды. Оған не болды, Таңғы асын шала ашты. Түскі астан тіптен бастатты. Мен қазір сөйлеспейінші. Бармай-ақ қой балам. Әкең екеуміз талай сөйлеспек болғанбыз. Ештеңе шықпайды. Ол бөлмесінде ғана тығылып қалған жоқ. Бәрімізден, бүкіл әлемнен тасаланып қалып. Айдада болды енді. Көсеш. Ол зайып болып қалғалы осы жағдаймен келіссіз келмейді. Ал бізге шыдам керек. Шыдам. Сәлеметсіздер ме? Астарыңыз дәмді болсын. Нұртас аға, келуіңізбен. Ақмарал, рахмет. Амансың ба? Жақсы. Қызым, төрлет дастарханға кел. Айзат апа, мен жақсы келдіні серуенге алып шығайын деп келіп едім. Ақмарал, қызым, бәлкім сен оны көндіріп көрерсің, а? Таң атқалы нәр тапқан жоқ. Есігін тарс жауып апты. Жақсы, Айзат апа, көндіріп көрейін, тамағына келіңіз. Жемеймін дедім ғой. Ақмарал, мен дайынмын. Кеттік. Біз кетейік. Жақсы келді. Меніңше, достарымен араласудан қашқақтауға болмайды. Отбасыңда
Сүйкімсіз болудың сен не екенін түсінбейсің ғой. Сен сүйкімсіз емессің. Сен достарың сені сырт айналып кеткен жоқ қой. Бұрын одан да жақсы көреді. Қолдайды да. Маған олардың қолдауы бес тиын. Тек мазамды алмаса болды. Жоқ, жас келді. Жалғыз қалсаң, саған оңай болады деп кім айтты? Менің ешкімге масыл болғым келмейді. Жүрегінің мүсіркеуі маған қажет емес. Сені мүсіркеп отырған кім сонда? Олардың саған жүректері ауырып жандар ашиды ғой, түсінсеңші соны. Жанның ашудың ар жағында мүсіркеу тұрғанын білмейді деймісің? Жоқ, жас келді. Ол дұрыс емес. Дұрыс. Сен оны өзің де жақсы түсінесің. Білесің бе? Мен олармен неге бір стөлде отырмайтынымды. Кейде дастархан басында стөлді сипалап ыдысты іздесем, немесе ыстық шайды төңкеріп алсам, соншалықты аянышты жанарлармен қарағанды сеземін. Олар бар болған саған көмектескілер келеді ғой. Маған енді олар ештемемен көмектесе алмайды. Оны олардың өзі де біледі. Бар болғаны менің азабымды жеңілдеткілері келеді. Абайла. Бүгін Нұртастың ядролық қаруға қарсы қозғалысқа мүше болғанын естідім. Онысы жөн. Бірақ одан менің қос жанарым жанбайды ғой. Рас. Бірақ сөйте тұра туыстарың қолқысырап отырған жоқ қой. Жан жақтан көмектескілер де келеді. Саған бар болғаны жақсы келді. Соны қабылдайтын ықылас керек. Бөлмеге тығылғаныңды да қой. Солармен бірге бол. Қашқалақтама оларды. Айзада, сіздің асқан етіңіздің дәмі таңдайдан кетпейді. Рахмет, Қайрат Саяхатұлы. Тағы да алыңыз. Рахаттанып отырып жейтін едім. Өкінішке қарай, ас қазаным біреу ақ. Нұртас, сен ішкі әскер қатарында болды дейді, рас па? Дәл солай. Айзада екеуміз баламыздың батыр болғанын кешеден естідік. Ойбай, ести сала күні бойы жыладым. Ол өзінің командиріне тосқауыл болам деп жараланған. Одан госпитальда бір ай жатқан, ал бізге бір ауыз хабар бермеген. Жылаған несі? Мұндай жігітті мақтан тұту керек. Жарайсың, Нұртас. Міне нағыз азамат. Командиріңді қалай құтқардың, соны айтшы. Иә, айтсаңшы. Оны қайтеміз сөз Қайрат аға. Өткен сөйтті ғой. Қараш, мақтанғаны да білмейсіз. Жөн ғой. Абай атасы мақтаншақтық, бес жамандықтың бірі деген. Дұрыс айтасыз. Енді не істемек ойың бар? Қайда жұмысқа тұрмақсың? Шынымды айтсам әлі ойланған жоқпын ол жағын. Нұртас, осы сенің мамандығың мұғалім емес пе? Иә, құқық пен тарих пәні. Сен онда біздің мектепке кел. Бізге тарих пәнінің мұғалімі керек. Тамақтан. Тәжірибем аздау ғой, Қайрат аға. Тәжірибе деймісің. Не, мен директор болып туылыппын ба? Тәжірибе деген жылдап жиналатын, Нұртас. Тәуекел деп бастап кетсең,
бәрі де өз орнына келеді. Иә, келеді, орнына келеді. Сенің апаң да ұлағатты ұстаз. Керек кезінде кеңесінде берер. Әрине берер. Тамақтан алмаңдар, алыңдар. Рахмет алып отырсыз. Қызым, жақсы келдіге барып сұраш, қарны ашып қалған шығар. Жақсы апа, сұрап келейін. Бөлмесінен әлі шықпады ма? Иә, тәулік бойы отырады. Кейінгі кездер тамақта жемей қойды. Жүрегіміз қаншылайды. Енді қайтесін Айзада. Жақсы келді осындай қасіретке тап болды. Ал саған Аляны, Аняны аяғынан тік тұрғызу керек. Марқұм ата-аналары Валя мен Андрей жақсы адамдар еді. Олар қайтыс болғанда Аня 2-ақ жаста еді. Еш нәрсе есінде жоқ, сәби ғой. Апа, жақсы келді тамақ жеймін дейді. Кешіріңіздер, маған орын табылар ма екен? Жақсы келді, келе ғой, отыра ғой. Не жейсің? Кән, тамақ салшы. Әке. Бұйрық. Кіріңіз. Қайырлы, Қайрат Саяхатұлы. Нұртас, сен білсің, кел. Төрлет. Амансыз ба? Қашан бұйрық шыққанша, мені Қайрат аға деймір. Көше емес қой кеңсе. Ағылы оңғайсыз екен. Осы кеңседе соңғы рет қашан болды? 10 жыл бұрын ба? Шамасы солай ау. Отыр, неғып тұрсың? Бір қыз үшін төбелесіп едің ау. Аты Мақпал Ысқақова болады, әлі есімде. Әлі ұмытпапсыз бұл Қайрат аға. Оны сенен жоғары оқитын Ержан Қожабековтен қорғамақшы болғансың. Әкем мен содан кейін бірден бокс секциясына жіберді ғой. Енді таяқ жемес үшін. Оның денесі де, жасы да сенен үлкен еді. Қалай қорықпағанымды айтамын да. Жалпы сендердің қатарларың 84-те бітіргендер. Кілең жақсы жеттір еді. Жарайды, өткенде әлі талай еске алармыз. Қазір іске көшейік. Құжаттарыңды әкелдің бе? Иә. Жөн. Дұрыс. Нұртас. Иә. Осы сен шет тілін білеміз? Білем, немісше, ағылшынша. Еркін сөйлейсің бе? Еркін. Біздің мектептегі ағылшын тілі пәнінің мұғалімі жиі ауырып қалады. Анда-санда ауыстырып тұру қолымнан келеді ме? Әрине, ауыстырамын. Тамаша. Сен қазір кадрлар бөліміне бар. Олар саған бәрін түсіндіріп айтады. Құжаттарың дайын болған соң маған келесің. Әзірге 2 сынып беремін. Ертең таңертеңнен бастап қызметіңе кіріседі. Жақсы, рахмет. Нұртас. Рахметті сен емес, саған біз айтуымыз керек. Сендей азаматтар біздің мектепке алғаны қажет. Ал, қызметің құтты болсын. Рахмет аға. Қайрат Саяхатұлы. Көш емес қой кеңсе, ағалы ыңғайсыз екен шынында. Жолың болсын. Жақсы, сау болыңыз.
Жаңағы бұйрық. Сонымен Нұртас, ертең бірінші күн жұмысқа шығасың. Иә, Қайрат аға әзірге 2 класс берді. Түске дейін оқытамын. Құтты болсын балам. Рахмет. Біздің үйде тағы бір мұғалім шықты. Нұртас, енді менен сабақ сұрамайтын шығарсың, Сұраған былай тұрсын, үйге қосымша тапсырма берем әлі саған. Дұрыс, көбірек бер. Әйтпесе ол Нұржанның шеберханасынан шықпайды. Мен онда ойнамаймын, жұмыс істеймін ғой. Істемейсің сен, тек қана шәкірт емессің ба? Тек қана шәкірт болғанда жаз келген соң ол мені өзінің көмекшісі ретінде алам деді. Сол кезде сөйлесерміз. Сол кезде сөйлесеріміз емес, ол мені алады. Алмайды сен. Алмайды. Алады дедім. Қойыңдар, не болды сенеге дауласыңыз? Жақсы келді. Тағы тамақ салайын ба? Рахмет, апа. Көп іштім. Мен бөлмеме бара берейінші. Жақсы келді балам. Сен бізге бірден орындап бермейсің бе? Бір жақсы күй шығарыпсың ғой. Кешіріңіз әке, бүгін емес. Мазам болмай тұр. Мадинаш, бауырыма көмектесіп жүр. Иә. Аяғымда бір. Ортамызға оралғаны жақсы болды. Жаратқан ем дұғамызды қабыл етті. Бәрі реттеледі, апа. Көресіз әлі. Тамағыңыз дәмді болды, рахмет. Мен барайын. Шай ішіп кетпедің бе? Рахмет. Алғаш жұмыс күніме дайындалайын. Университетте алған білімдер қайталап біраз. Жақсы. Ісіңе сәттілік тілеймін балам. Мұғалім болып деген осы де. Тағы кімге тамақ салайын? Маған. Апа, маған да. Қазір. Жалпы келген шаруам осы аға. Алаңдама. Қолымыздан келген көмекті аямаймыз. Қайрат Саяхатұлы, шақырттыңыз ба? Иә, Нұртас, кел, жоғарылады. Қалай? Алғашқы сабағың қалай? Жақсы. Күткенімнен де асып түсті. Дұрыс болған екен. Сені Арманмен таныстырайын деп едім, танысып қойыңдар. Нұртас, Арман. қуаныштымын. Арман бүгін таңертең Семейден келді. Невада Семей қозғалысы штабының қызметкері. Ол ертең осында келетін жапон журналистері тобының үйлестірушісі. Олар ядролық сынаққа қатысты ақпарат жинап, түйінді мәселелерді анықтамақ. Солай ма? Жалпы жер бетіндегі адамдар ядролық сынақтың зардаптары туралы мәліметтерді білген жөн. Дәл айттың. Нұртас, Қайрат Саяхатұлы сені жауапты және білімді деп сипаттады. Рахмет. Жақында ғана ядролық қаруға қарсы қозғалысқа мүше болыпсың. Ағылшынша сөйлейді екенсің. Жалпы бізге дәл сендей азамат керек. Менен қандай көмек? Жапон журналистеріне қазақ тілімен ағылшынша сөйлейтін адам керек. Былайша айтқанда аудармашы керек. Нұртас, сен екі тілге де жетіксің. Оның үстіне біздің ағылшын пәнінің мұғалімі ауырып қалды. Көмектесіп жібер. Сабағымды айтайын. Бастағаным жаңа ғана ғой. Оған алаң болма. Мен бір мәнісін табамын. Нұртас, ауыл аралау бір күн ғана. Сенің орның әзірге сабақ беретін бір мұғалім табамын. Қалай? Қол ұшыңды бересің бе? Жарайды, келістім. Алғысымды қалай айтарын білмей тұрмын. Нұртас, бұл өте маңызды. Енді ядролық сынақтан зардап шеккен жандарға көрсеткен көмегіңнің алғашқысы шағын бір бөлшегі болсын онда. Саған сенуге болатынын білген Нұртас. Рахмет саған. Оғаш жоқ. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Ал Арман. Рахмет. Оғаш жоқ. Жақсы. Сау болыңыз. Кездескенше.
Балам, Нұртас, ұзаққа кетіп барасың ба? Арманның айтуы бойынша небәрі бір-ақ күндік сапар. Ай, қайтам. Жұмысқа кіргеніңе бір-ақ күн. Бекер келістім бетейм. Бас тарта алмадым. Жапон журналистер жинайтын мәлімет ядролық қаруға қарсы қозғалысқа өте керек. Сол арқылы ғана бүкіл әлем полигонының сұмдық зардаптарын білетін болады. Айзада, Нұртастікі дұрыс. Жер бетінде қаншама адам полигонның құрбаны болды. Көзін көріп отыр ғой. Өзіміздің ұлда көзден айырып отырған жоқ па? Ал Нұртас журналистіге жол бастаған жөн. Нұртасы жақсы іске атсалыспақ, оған дауым жоқ. Бірақ бірдеңе болып қалатындай, көңілім құрғыры алаңдай береді. Балам, бәлкім бармай-ақ қоясың. Апа, қалай бас тартам, ұят емес пе? Уайымдамаңшы, мен ойлайтыныңызды білеймін. Уайымдайтыныңызды білеймін. Қайдам, абай болшы балам. Алла жар болсын. Әумин, апа. Қойсаңшы енді. Білмеймін. Ауданның бірнеше ауылын аралатқанда не тұр? Біреу бір жаққа баратын сияқты ғой. Мен неге өлмеймін? Сенің ағаң Жапон журналистеріне ядролық сынақтың зардаптары туралы мәлімет жинауға көмектеседі. Соларды бастап барады. Керемет. Мен де қалар сонда Нұртас, бірге барайын сенімен. Жетпей жатқан сен едің. Бар, сабағыңды оқы. Апатай, ертең барайыншы. мектепке барасың. Апатай. Апа, барайыншы. Жоқ, Ендеше, апа, барайыншы. Бармайсың деп ұлы. Апатай. Бармайсың. Айтшы, мен бірге барам, саған көмектесем де келем. Айтқанды мүлт етпей орындаймын. Нұртас, апам дұрыс айтады. Апам дұрыс айтады. Сабағыңды оқы дейін. Бармай-ақ қой. Не бар саған? Өмір естүйсіңдер ғой. Бірден болса Дидар сабақ оқы. Оқымаймын сабақ. Жарайды, мен де жолға жинала берейін, не? Жақсы. Мәулен, көңілім бір жай таппай отыр. Айзада, біздің ұлымыз батылда күшті азамат болды. Жердің жағдайын жақсы біледі. Несіне қорқасың? Қайтам. Okay, let's go. Okay, ladies and gentlemen, listen to me, please. Listen to me. This man is my friend. Hello. Аудармашы деген қалай болады? Интерпретер. This man, interpreter. Okay, and Жолбас. Гайд. Guide man. Okay, good luck. Sit down, please. Sit down. Please. Okay. Сен бұл сапарда сыр бермесіңе сенімдім. Рахмет, Арман, маған сен. Жолдарың болсын. Жақсы.